Сәлеметсіңдер ме, балалар? Алдымен дәптерге бүгінгі күннің жадын және бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңдар. Бүгін мамырдың 13-і. Сынып жұмысы, тақырып: мұхитаралды көреміз. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздерімен танысып шығайық. Мұхитарал – океанариум, балық – рыба, тасбақа – черепаха, көреміз – посмотрим, енді – теперь. Жаңа сөздерді менімен бірге қайтала. Мұхитарал, балық, тасбақа, көреміз, енді. Бұл мұхитарал. Бұл не? Мұхитарал. Бұл балық. Бұл не? Балық. Бұл тасбақа. Бұл не? Бұл тасбақа. Сөйлемдерді менімен бірге оқы. Маған мұхитарал ұнайды. Мұхитаралда балық көп. Мынау үлкен тасбақа. Енді балық көреміз. Әкесі мен баласы қайда жүр? Мұхитаралда жүр, иә? Олар нені тамашалап тұр? Тасбақа және балықты. Келесі бірінші тапсырма. Диалогты оқы. Әке, енді мұхитаралға барамыз ба? Жарайды, балам, барамыз. Әке, мынау не? Бұл тасбақа. Әке, мынау қандай үлкен балық? Иә, балам, енді кірпі балықты көреміз.